Қымбатты көрермен! Сіздермен бірге мен, Айғаным Нұрланқызы, Шымкент қаласы білім басқармасына қарасты Қарсыбай Спатаев атындағы нөмірі 7-ші IT мектеп лицейіндегі мектеп парламенті оқушылардың өзін өзі басқару ұйымының тыныс тіршілігі жайында тоқталмақпыз. Біздің білім ордамыздағы мектеп парламенті өзін өзі басқару ұйымында 30-ға жуық белсенді мүшеміз бар. Мектеп парламенті бұл дарынды да талантты көшбасшы оқушыларды бір анаға тоғыстыратын ұйым. Бұл біздің мұражайымыз. Мұражайымызда мектебіміздің тарихы мен құндылықтары сақталған. Мен, 11 класстың оқушысы Есенбай Әділ, мектеп парламенті оқушылардың өзін басқару ұйымының президентімін. Мектепішілік іс-шараларды сапалы әрі жоғары деңгейде өткізуге жауаптымын. Бұл біздің спортзал. Бұл жерде түрлі спорттық жарыстар өтеді. Бұл біздің кітапхана. Кітапханада түрлі әдеби, тарихи кітаптар бар. Оқушылар кез келген уақытта кітап оқи алады. Мектеп парламенті өзін өзі басқару ұйымының бастамасымен мұғалімдер мерекесі қарсаңында дублер күні, мерекелік кештер, 490 төрт өнер жобасы бойынша белгілі айтыскер ақындармен кездесу кештері көпшіліктің есінде көпке дейін сақталып қалары анық.